Пәкістанда бір топ байкерлер жолаушылар автобусына шабуыл жасап, 42 адамды мерт қылды. Тағы 20 шақты жолаушы жарақат алды. Олардың дені ауыр халде жатыр. Полицейлердің айтуынша, шабуыл жасаушылар көлікті мотоциклдерімен қоршауға алып, оған қарай оқ жаудырған. Қазір оқиға орнында тергеу басталды. Күдіктілер іздестіріліп жатыр. Әзірге мұндай қатыгез әрекеттің себебі белгісіз. Тек жолаушылар автобусында шейттер болған деген мәлімет бар.